Жамбыл облысында биыл қант қызылшасының алқабы 9 мың гектарға дейін ұлғайтылды. Былтыр 5600 гектар еді. Шаруалар шығым жақсы деп отыр. Гектарынан 900 центнерге дейін өнім алуға үмітті. Нұржан Мергенбай осы өңірден. Владимир Бондаренко 3 жылдан бері қант қызылшасымен айналысып келеді. Бүгінде иелігіндегі 61 гектар жерінің жартысынан көбіне балтамыр сепкен. Өткен жылы жаңа технологияларды қолдануының арқасында гектарынан 800 центнерге дейін өнім алды. Өте пайдалы әрі табысты іс. Неғұрлым ерте ексең, өнім де мол болады. Бұл өсімдік 5 градус суыққа дейін төзеді. Оның үстіне мемлекеттен жан-жақты қолдау бар. Биыл әр гектарға 130 мың түп балтамыр егілген. Соның кемінде 100 мың түбі шықса, бір келеден берді дегеннің өзінде есептей беріңіз. Тағы күзге дейін уақыт бар. Өнімділікті арттыру тамшылатып суару технологиясы арқасында мүмкін болып отыр. Сондай-ақ егілген тұқымның сапасына да тікелей байланысты. Сондықтан шетелден элиталық түрі әкелінген. Сөйтіп қолында техникасы бар, тәжірибесі мол диқандарға үлестірілді. Оған кеткен шығынның 70% үкімет субсидиялап береді. Бұл мақсатта биыл 450 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Техника 300 миллион, мына қант қызылшасының тұқымын алуға 300 миллион ақша бөліп, мына осының арқасында мына қандай керемет осындай мына ауыл шаруашылығына қолдау көмек көрсетіліп жатыр. Мына кейбір алқаптардан 700-800-ден, орташа алқаптардан 300-ден шығатын жер бар. Облыс бойынша орташа өнім 354 центнерден алады деген бір жоспарымыз бар. Былтыр өңірде барлығы 124 мың тонна өнім алынды. Оның 101 мың тоннасы Тараз қаласы мен Мерке ауданындағы қант зауыттарына өткізілген. Биыл одан бір жарым есеге көп жинап алу жоспарда. Ал зауыттарға 150 мың тонна балтамыр өткізу көзделіп отыр. Бұл ол кәсіпорындардың 3 ай үздіксіз жұмыс істеуіне жеткілікті шикізат қоры. Жамбыл облысынан Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, қорытынды жаңалықтар.